Елімізде кәсіпкерлік бағытты қолдауға үлкен көңіл бөлінуде. Шағын және орта бизнесті ілгерілетуді үкімет бекіткен бағдарламаның шарапаты мол. Бұл ретте еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының бағыты айқын. Былтырғы жылы дәл осы бағдарламаның шарапатына бөлінген шымкенттік қолөнерші Бекжан Ерназар бүгінде сандық жасаумен айналысады. Бекжан Ерназар, бүгінде өз кәсібін дөңгелетіп отырған тәжірибелі маман. Қолөнерші мемлекет тарапынан бөлінген гранттың шарапатын көріп, нәтижесінде бір отбасының асыраушысына айналды. Сапалы сандық жасаумен айналысатын ол, құнды дүние жасауға 3 күннен астам уақыт кететіндігін жеткізді. Ал тапсырыстарды әлеуметтік желі арқылы қабылдайды. Жұмыспен қамту орталығына барып, біз тіркелдік жұмыссыз ретінде. Сосын олар бізге направление берді осындай. Сосын біз ол направлениені жаңағы 21 күндік оқуға тапсырдық, құжат тапсырдық. Құжат тапсырып, оқып, 21 күн оқып, сертификат берді бізге. Сол сертификатты алып, сосын жаңағы 40-те біз неге грант бизнес планымызды тапсырдық. Сосын сол осы грантты отып алдық осы. Айта кетейік, мемлекеттік қайтарымсыз грантқа құжат қабылдау жүріп жатыр. Мемлекеттік грантқа бизнес бастау жобасы аясында кәсіпкерлік курстан өткен азаматтар, арнайы сертификат алған жұмыссыз және бірыңғай жиынтық төлем жүргізетін тұлғалар өтініш бере алады. Құжат қабылдау тек бір күнде ғана жүзеге асырылады. Жалпы осы биылғы санитарлық эпидемиологиялық жағдайға байланысты биылғы жылы мемлекеттік грантқа құжат тапсыру онлайн түрде жүзеге асырылады. Ол дегеніміз қала тұрғындарының өтініштері Telegram желісіндегі Еңбек Шымкент бот мекенжайы бойынша сағат 9:00-ден кешкі сағат 7-ге дейін құжаттар қабылданады. Өткен жылы 4828 адам қайтарымсыз мемлекеттік грантқа қол жеткізді. Биылғы жылы грант саны шектеулі. Тек 600 адамға шақталған шарапаты мол шара алдағы уақытта көптеген жаңа кәсіпке мұрындық болар анық. Ахниет Аманхан, Абай Құралбай, Мұхан Мұратұлы, жаңалықтар.